Соңғы ақпарат. Британиялық коллекционер әрі бизнесмен Лас-Вегастағы жәрмеңкеден әйгілі суретші Энди Уорхолдың эскизін 5-ақ долларға сатып алып, кейін оның 2 миллион доллар тұратынын білді. Әуесқойдың айтуынша, ол досымен бірге бірқатар зерттеулер жүргізіп, бұл суреттің 1939-1940 жылдары салынғанын анықтаған. Ол кезде шебер 10-11 жаста болса керек. Картинаның астында әнші және актер Руди Валидің 1930 жылы қолы қойылған болатын. Бизнесмен бұл олжаны сатпай, оны Уорхолдың мұражайына қоямын деп отыр.